Тары мен қызыл ірімшіктен ұлттық дәмдегі чизкейк дайындап көрдім. Өте тойымды әрі дәмді болып шығады екен. Сіздерге де жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Ең әуелі қамырын дайындаймыз. Ол үшін жұмсақ сары майға жұмыртқа, қант қосып, шаншықпен осылай жақсылап араластырып аламыз. Әрі қарай ұнды саламыз. Ұнды барлығын бірден қоспадым. Бірінші бір бөлігін қостым және үстінен қопсытқыш салып осылай араластырып алдым. Енді керегінше қалған бөлігін қосып, оның осында жұмсақ қамыр дайындап аламыз. Салмасын дайындаймыз. Тарының үстінен ыстық сүт құйып араластырып бетін жауып қоямыз. Қаймаққа сгущенка және 2 жұмыртқа, қант, 1,5 ас қасық кукурузды крахмал қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Жаңағы бүккен тарымыздың сүтін төгіп тастап, тарымыздың өзін жаңағы салмамызға салып, осылай араластырып аламыз. Енді қызыл ірімшіктерімізді турап дайындап қоямыз. Қамырыңызды да формаңызға жақсылап келтіріп жайып шығыңыз. Осының үстіне жаңағы салмамызды құямыз. Оның үстіне ірімшіктерімізді тізіп салып шығатын боламыз. Осы уақытта пешті алдын ала қыздырып қойыңыз. Мен ірімшіктердің осылай бетін жапқанды жөн көрдім. Жаңағы салмасымен 180 градуста алдын ала қызып тұрған пеште 40-45 минуттай жан-жағында қамырлары қызарғанша пісіріп аламыз. Ас болсын.